хирургия пәні бойынша бірінші кезең қолдар өңдеу. Бізге ол үшін 10 мл 2,4% термомур ерітіндісі және 9 литр дистерленген су керек. Термомур ерітіндісін алып, біз дистерленген суға құямыз, құйып араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін қолды ағымды суда 1 минут бойы жуамыз. Бірінші қолдың алақанын ысқылаймыз. Екінші сол қолдың алақанымен оң қолдың білегін және керісінше оң қолдың алақанымен сол қолдың білегін жуамыз. Үшінші сол қолдың алақанымен оң қолдың сыртқы бетін және керісінше жуамыз. Одан кейін алақанымен бір-бірін ысқылап саусақтар арасын жуамыз. Болғаннан кейін бүгілген саусақтармен оң қолдың және сол қолдың сыртын жуамыз. Бас бармақты оң қолдың алақанымен және сол қолдың алақандарымен бас бармақты кезек-кезек жуамыз. Жуып болғаннан кейін саусақтың ұштарын алақанға жуамыз, керісінше жуамыз. Жуып болғаннан кейін салфеткамен бірінші оң қолда, екінші сол қолда құрғағанша сүртеміз. Сүртіп болғаннан кейін 2,4 термомур ерітіндісі құйылған суда 1 минут бойы ұстаймыз. 1 минут бойы ұстап болғаннан кейін қолымызды екінші салфеткамен сүртеміз. Бірінші оң қолды кепкенше, екінші сол қолды. Осымен бірінші кезеңіміз аяқталды. Екінші кезең бізде жарақаттанған аяққа жгут салу. Ол үшін бізге қажетті құрал жабдықтар стерилді қолғап, салфетка, жгут және қағаз қалам және валик керек. Бірінші біз стерилді қолғапты киеміз. Стерилді қолғапты кигеннен кейін жарақаттанған аяқты жоғары көтереміз. Ол үшін жарақаттанған аяқтың астына валик қоямыз. Жарақаттанған аймақты анықтап, жарақаттанған аймақтың жоғарғы бөлігіне салфетканы қоямыз. Салфетканы қойып болғаннан кейін қанды тоқтату мақсатында жгут саламыз. Жгут салған кезде бірінші жгутты ортаңғы бөлігінен созып, екі перифериялық қантамырда пульсация анықталмағанша 2-3 рет ораймыз. Ораған кезде жгуттың бір-бірінің үстіне емес, жанына орналасуын бақылаймыз және теріні қысып қалмауын қадағалаймыз. Жгут салған уақыты мен күнін жазылған парақшаны жгуттың бір орамының астына қыстырып қоямыз. Жгут 2 сағатқа салынады, қыс мезгілінде 1 сағатқа салынады. Әр 30 минут сайын жгутты босатып отырамыз. Осымен біздің екінші кезеңіміз аяқталды. Кезең бізде термиялық күйік кезіндегі алғашқы хирургиялық өңдеу. Ол үшін бізге қажетті құрал жабдықтар, стерилді пинцеттер, стерилді дәкеден жасалған тампондар және стерилді 2 салфетка, лейкопластыр, 2% 2 мл 2% промедол ерітіндісі, шприц, қайшы, стерилді қолғап, 2 лоток, фурацилин ерітіндісі және 3% перекис сутек астың тотығы қажет. Ең алдымен біз жарақатты көреміз және сол жарақатта алғашқы жәрдемді дұрыс көрсету мақсатында жарақаттанған аймақты көріп, сол жердегі киімді қайшымен кесіп, шешіп алып тастаймыз. Одан кейін жарақаттанған аймақты асептикалық ерітіндімен өңдеу үшін бірінші 3%
перекись водород 3% сутек астың тотығымен өңдейміз. Және одан кейін екінші процилин ерітіндісіне малынған салфеткамен және тағы өңдейміз. Жарақатты өңдеп болғаннан кейін жарақатты кептіру мақсатында стерилді стакеден жасалған салфетканы қолданамыз. Және пенопласттың көмегімен, яғни салфетка жылжып кетпеу үшін жабыстырып қоямыз. Жарақатты өңдеп болғаннан кейін ауырсынуды басу үшін миллилитрлік 2%-лік промедол ерітіндісін саламыз. Яғни бұлшық етке 2% промедол ерітіндісін салу үшін бірінші өңдеп аламыз. Одан кейін 90 градусқа саламыз. Осымен біздің үшінші кезеңіміз аяқталды. Төртінші кезең бізде тобыққа 8 тәрізді таңғыш қою. Ол үшін бізге қажетті құрал жабдықтар бинт және қайшы қажет. Науқастың жарақаттанған аймағын дұрыс орналастырамыз, яғни бұл кезде табан салбырап тұру керек. Тәке таңғыштың сол жақтағы бос ұшы сол қолымызда, оралған жағы оң қолымызда болу керек. Бірінші балтырдың 1/3 бөлігін екі айналдыра орап аламыз. Екі айналдырып орап алғаннан кейін табанға қарай бір айналдырып жүреміз.
Осымен 4-ші кезеңіміз аяқталды. Бізде 5-ші кезең қан құю кезінде биологиялық сәйкестікті анықтау. Ол үшін бізге қажетті құрал жабдықтар. Штативте қажет қан, спирт, стерильді мақта шарифтері, стерильді пинцеттер, жиі, стерильді қолғап, лоток, лейкопластырь және қайшы қажет. Сонымен қатар ұжғыш қажет. Бірінші жүйені дайындап аламыз. Ол үшін жүйенің арнайы ашылатын аймағынан ашып, жүйені дайындаймыз. Жүйені дайындау кезінде пинцетпен мақта шаригін спиртке батырып алып, яғни қан құйылған флаконның крышкасын сүртеміз. Жүйенің аузын ашып, қан құйылған флаконға енгіземіз. Қан құйылған флаконды штативке орнатамыз. Және жүйенің өткізгіштігін тексереміз. Тексеріп болғаннан кейін жүйенің кілтін бұрап, жауып қоямыз. Жүйені дайындап болғаннан кейін біз науқасты қан құю, яғни шынтақ бөлігіндегі күре тамырға қан құямыз. Ол үшін қан құю үшін жгутпен біз байлаймыз. Бізге 3 мақта тампоны қажет. Спиртке батырылған. Яғни қанды құятын аймақта өңдеу үшін. Бірінші жалпы өңдеп аламыз. Екінші тек инъекция, яғни ине егетін орынды ғана өңдейміз. Қантамырға инені енгіземіз, яғни қантамырға қысып көреміз. Енген кезде, енгізгеннен кейін жгутты шешеміз. Сөйтіп, кілтті бұрап, жүйенің кілтін бұрап, 10-15 мл қан құямыз. 10-15 мл қан құйып болғаннан кейін кілтті қайтадан жабамыз. Сөйтіп, науқастың жағдайын 3 минут бойы бақылаймыз. Науқастың жүрек соғысы қалыпты болса, тыныс алу қалыпты болған жағдайда, ешқандай шағым болмаған жағдайда кілтті қайтадан ашып, 10-15 мл қан қайта жібереміз. 10-15 мл қан жіберген кейін кілтті қайтадан бұраймыз, тоқтатамыз. Тағы да 3 минут бойы науқасты жағдайын бақылаймыз. Егер науқастың жағдайы қалыпты, ешқандай шағым жоқ болған жағдайда қайтадан 10-15 мл қанды құямыз. Мл қанды құйып болғаннан кейін қайтадан кілтті бұраймыз. Бұрап жабамыз. Тағы да 3 минут бойы науқастың жағдайын бақылаймыз. Яғни науқаста ешқандай барлық жағдай қалыпты болса, қан құюды ары қарай жалғастырамыз. Қанның барлығын құйып болғаннан кейін процедураны аяқтаймыз. Осымен біздің 5-ші кезеңіміз аяқталды.